Салық және бюджетке салынатын басқа да міндетті төлемдер. Қосынайлықтардың 90% жалпыға бірде декларациялауды тапсырып жүлгерген. Кірістер департаменті соңғы мерзім 15-ші қыркүйек екенін еске салады. Тұрғындар өздерінің кірісі бойынша электронды түрде есеп беруді осы уақытқа дейін іске асыра алады. Қостанайлықтар табыстарын ашық көрсетуде белсенділік танытып жатыр. Барлығы 25 мың азамат декларация тапсырулары керек болса, 90% оны іске асырып үлгірген. Мемлекеттік кірістер басқармасының мәліметі бойынша бұл 22588 адам. Сейчас в данный момент у нас идет второй этап всеобщего декларирования. 2023 жылдың 1 қаңтарынан бастап жалпыға бірде декларациялаудың 2-ші кезеңіне мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері мен олардың жұбайлары, сондай-ақ квазимемлекеттік сектор субъектілерінің қызметкерлері кірет. Бұл жылы салықты 250 формада тапсырады. Айта кету керек, оны е-салық мобильді қосымшасы немесе салық төлеушінің кабинеті ЕГОВ порталы арқылы электронды түрде тапсыруға болады. Жалпыға бірде декларациялауға көшудің көздегені көлеңкелі экономикаға жол бермеу. Сыбайлас жемқорлықпен күрес үшін жеке тұлғалардың табысы мен мүлкіне тиімді бақылау жүйесін құру. Сондай-ақ салық пен бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер жинауды қамтамасыз етудегі мемлекеттік рөлін күшейту екендігін айтады сала мамандары. При возникновении вопросов вы можете обратиться в управление государственных доходов. Осы мәселеге қатысты қандай да бір сұрақтарыңыз болса, Қостанай қаласы мемлекеттік кірістер басқармасына жүгінулеріңізге болады. Мобильді қосымша арқылы азаматтар жалпыға бірде декларациялау шеңберінде құжаттар тапсыруды, банк бөлімшелеріне бармай салық төлеуді, салық берешегін тексеруді, мүлік, жер және көлік салығын есептеуді жүзеге асыра алады. Айта кету керек, декларацияны қағаз түрінде тапсыру 15-ші шілдеде аяқталады. Қала тұрғындары өздерінің кірісі бойынша электрон түрде есеп беруді 42 айының 15-не дейін іске асыра алады. Ал келер жылы декларациялаудың 3-ші кезеңі басталмақ. Ақбота Дүйсенбай, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы.